Армысыздар дақты көрермен, қайырлы күн қазақ елі. Ақжайық арнасында ақпараттық сазды күн шуақ бағдарламасы тағы бір жаңа аптаның парағын ашады. Келер күннен көп жақсылық күтіп жүрген жандарға ойлағандарыңыз орындалсын деген тілек айтамыз. Ендеше әуезді ән көңілкүйдің әрін кетіреді. Әннен бастайық, кейін хабардың қонақтарымен таныстыратын боламыз. Арнамен бірге болыңыздар. Сатым қашығы Неліктен махаббаттың күлі солды Айтылды жүрек жары Сонғы қараматың бұрылып Менен мәңгі түңіліп Кеткеніме пәк сезімдер Суына
Қатарымызға енді ғана қосылған көрермендерге қайырлы күн дейміз. Ақжайық арнасында ақпараттық сазды күн шуақ бағдарламасы. Ал бүгінгі біздің дүйсенбіде төрімізге келіп жайғасқан қонақтармен таныстырсам, бұл жандар математика дейтін ерекше пәннің өкілдері. Біздің білімді азаматтарымыз. Оның ішінде қазір ерекше ата өтетін тоқталатын жайттарда бар. Және ең бастысы, құрметті көрермен, бүгінгі біздің хабарымыздың ерекшелігі өзінің ақыл сана білім деңгейімен ешкімнің көмегінсіз орталық ашқан біздің осы ойлы азаматтар. Енді ең алдымен құрметті қонақтарды мен жекелеп таныстырып өтейін. Бізде қазіргі қонақтардың арасындағы үлкеніміз Өрлеу Жоламанұлы, иә? Бүгінгі біздің хабарымыздағы басты кейіпкерлердің бірі болып отырған Мейірбек Жоламанның әкесі және Ерасыл Қасымов, Ілияс Сұпығалиев. Міне осы үш азамат орталық ашып отыр қазіргі таңда. Енді ең алдымен математика саласының осы пәннің ерекшелігін көрермендерге бір айтып хабарымызда шайық, иә, Өрлеу мырза? Хабарымызға қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күй өте жақсы. Ал осы математика саласының бір ерекшелігін айтыңызшы бізге. Математика бүкіл саланың патшасы деп атаймыз. Математика логика қалыптасады. Оны математиканы оқып өмірде оны қарапайым өмірде пайдалану керек болса, ол сен ақ пен қараны ажырата аласың. Қазір ақпараттық заман болып жатқан кезде жақсы нәрсені саған жаман деп көрсетіп жатса, сен өзің логикаңа саласында соның мысалы жақсы екенін білесің. Жақсы деп жатқан нәрсенің жаман жақтарын өзің логикаңа саласында сенде логика қалыптасады. Жаңағыдай тез шешім қабылдайсың, сондай қарапайым тілмен. А былай енді теория жүзінде айтатын болсаң көп қой, жаңағыдай қарапайым халыққа түсінікті болсын сол. Әдетте енді математика дегеніміз бұл кез келген мектепте кез келген бір оқушының бір осал тұсы деуге де болады, иә. Оны жаңағы бірден меңгеріп кететіндердің саны бірден көбейе қоймайды. Оған ерекше дайындық, ынта керек. Кейде кейбір адамдарда тума талант болып жатады, кейде бір көмекті қажет етеді деген секілді. Мына жерде бізде Мейірбек сіздің ұлыңыз. Иә. Қазіргі таңда бір орталық ашып өзінің кәсібінен нәсіп тауып отқан біздің жігіттеріміздің бірі. Қош келдіңіз, Мейірбек. Рахмет. Бала кезден осы математикаға бейімсіз бе? Математикаға деген қызығушылығым сол ең бірінші мектепке барудан басталды. Мектепке барған кезде әкем, егер сабақты жақсы оқысаң, жыл аяқталған кезде маған велосипед алып беремін деген сондай уәде беретін. Содан кейін әр жыл сайын сол барлық сабақтар, соның ішінде математиканы жақсырақ оқуға тырысатынмын. Сол кішкентай кезімнен математикалық олимпиадаларға қатыстым. Содан 7-ші, 8-ші, 9-ші класстан бастап аудандық және облыстық, одан кейін республикалық олимпиадаларға қатысып жеңімпаз және жүлдегер атандым. Жетістіктерім, тағы бір жетістігім 10-ші сыныпта оқып жүрген кезде тек қана математика емес, және спортты да бірге қатар алып жүрдім. Шығармашылық бағытта да дайындалдым. Қандай спорт түрімен айналыстыңыз? Қазақша күрес, самбо, дзюдо. Осы күрестермен айналыстым. Одан да жетістіктерге жеттім. Ең үлкен жетістігім жас барыс деген республикалық турнир бар. Соны облыстық кезеңінде жеңімпаз атандым. Сондай соның барлығын бірге алып жүру және спортта қатысып жүріп ми деген шынығат, сол шыныққан кезде математикалық білімді, сол теорияларды ми жақсы сіңіреді. Сол кезде білім деген өте жақсы сіңеді, сондықтан да спорттында өте көп көмегі болды маған. Бірақ айналып келгенде осы білім саласына келуді ұйғардыңыз, иә? Осы жолда еңбек етіп, жалпы өзіңіз секілді талапты, талантты жастарды тәрбиелемек ойыңыз бар. Солай ғой, қателескен жоқпын ғой. Жақсы. Бізде Ілияс және Ерасыл есімді менің замандастарым. Қош келдіңіздер. Сіздер де бірігіп өз күштеріңізбен. Жалпы күш дегенде біліктің күші емес, білімнің күшімен орталықтың иесі болатсыздар. Иә, сіздерге тоқталайық, танысайық, толығырақ көрермендерге өздеріңізді таныстырып өтсеңіздер. Саламатсыздар ма? Есімім жаңағы Ерасыл Әскерханұлы. Осы салада жұмыс істеп жүргенімізге
жүргеніме менің 9 жылға таяды. Негізі мектептерде емес, көбінесе білім орталықтарында жұмыс істедім. Енді бірден адам жаңа өз білім орталығын ашу деген қиынға соғар деп ойлаймын. Басқа жерден тәжірибе жинап келіп, барып өзіміздің жаңағы білім орталығын ашып отырмыз. Көрімендерге таныстырып кетейін сізді толығырақ. Өзіңіз қысылып отырған шығарсыз, е? Енді біздің Ерасыл Шығыс Қазақстан облысының тумасы екен. Сол Өскемен қаласындағы Қазақ түрік лицейінің түлегі, президенттік олимпиаданың жүлдегерлері. Бәрекелді. Бұл сіздің білім саласындағы үлкен жетістіктеріңіздің бірі. Енді қазіргі таңда да осы біз бүгін әңгіме етіп отырған хабарымыздың басты тақырыбы отырған математика пәні бойынша өзіңіздің жұмысыңызды жасап жатсыз. Жалпы жаңағы математика дегенді былай ойлап нетсек, ол ғылым, жаратылыстану ғылым емес. Ол сол ғылымдарға көмекші, және царица наук деп отыр ғой, патша, немесе Галилей айтады, the universe is written by language of mathematics, яғни мына біздің ғалам дейді, ол ғаламды кітап ретінде қарайтын болсақ, ол кітапты тек математика тілімен оқуға болады екен. Шынымен де солай негізі. Физикадан болсын, астрономиядан болсын, биологиядан болсын бір ғалымдар ашық бір теория ашатын болса, оны математика тілімен, формулалармен жазып, қарапайым халыққа түсінікті қылып жеткізеді. Өміріміздің барлығы математика ғой негізі. Адам туады, қай күні туды, қай жылы туды, қанша өмір сүреді. База, сауда саттық, барлығы сан, барлығы математика, арифметика негізі. Қиын деп отыр негізі, менің ойымша, өзім жеке ойымша математика қатты қиын. Ал сіздің қызығушылығыңызды кім арттырды? Қызығушылығымды енді ол барлығымыздың қызығушылығымызды ата-анамыз арттырған сияқты негізі. Туыстар бар, ата-анамыз бар. Отбасында сізден басқа математик бар ма? Менің отбасымда емес, нағашы ағам. Сол нағашы ағам білім қуып, математика жолында жаңағы докторантура тапсырды, профессор болды университеттерде. Соған ата-анам мені жаңағы кіші кезден бастап, вот сен математик боласың, математик боласың деп. Мен өзім соған сеніп қалған болуым мүмкін. Ары қарай қызығушылығым оянып, қалаларға барып білім алып жаңағы түрік лицейлеріне түсіп, содан ашылды. Біздің қазақта сөз бар, домбыраның жақсы ағашынан, жігіттің жақсы нағашыдан дейді. Бәлкім осы қасиет дарып, қазіргі таңда сіздің осы математика саласында да бір белсенді рөліңізге де ықпал еткен шығар. Бәрекелді, бізде Ілияс Есмағұлұлы. Ілияс та Қазақ түрік лицейінің түлегі. Және қазіргі таңда осы сіздер өздеріңіз ашқан орталықтың бір мүшесі, иә? Енді жалпы қазір бізде Орал өңірінде емес, тек қана жалпы республика көлемінде осы оқу орталықтары өте көп. Және оның тигізіп жатқан пайдасы да орасан зор. Ілияс мырза, қош келдіңіз. Сіз де білім жолындағы осы белсенді азамат ретінде келіп отырсыз ғой. Сіз қай саланың өкілісіз? Мен өзім негізі Қазақ түрік лицейінің, мен осы жалпы математика жөнінде айтқан бір нәрсе бар. Байқасаңыздар, қазір қандай да болсын жоғары білім беру орталықтары болсын, университет, қандай лицей мектептері болсын, өздеріне қабылдаған кезде қандай пәнді тапсырады көбісі? Математика, логика. То есть бұл математика, бұл нені айтады? Барлық әлем біледі, то что математика мен логика өте маңызды нәрсе. Адам баласының ертең болашақта көмек істейтін. Олар өздеріне оқушыларды, балаларды математика логика тапсырып алады. Сол бізде де солай болды. Біз қазақ түрік лицейіне түскен кезде ең бастысы математика логика пәнін тапсырады. Басқа да пәндер бар, бірақ осы екі пәннен сұрақтар өте көп болады. Вот. И солай ары қарай лицейлерде мынандай система бар. Түскеннен соң сен тест тапсырасың тағы. Сол ол да математикалыққа байланысты, и сол тестінің нәтижесінде сені олимпиадаларға бөледі әр бір пәннен. Сен математика жақсы, математика, біреуді физика, химия, биология. Жалпы жаратылыстану бағыты. Жаратылыстану бағытына. И солай ары қарай мен өзім химия пәнінен түскенмін. Химиядан олимпиадаға қатысқанмын. Облыстық олимпиада орын болса, сосын КБО деген олимпиада бар. Ол дейтін республика бойынша қазақ түрік лицейлерінің оқушыларының арасындағы олимпиада. Жалпы математика енді адамға өмір бойы көмектесіп келетін нәрсе ғой. Қай жерге барсаң да, мысалы өзім нем бойынша, профессия бойынша өзім химик технологпын. Біраз жерде жұмыс жасадым, құрылыс, мұнай, газ саласында. И ол жерде математикамен жақсы туыс болсам,
жұмысын оңай болады да. Жеңілірек математика меңгерген адам. Бәрекелді, бізде хабарламалар келіп жатыр. Енді хабарымыздың тікелей эфирде өтіп жатқандығын сіз де, біз де білеміз. Және көрермендерде ескереді ғой деген үміттемін. Төменде көрсетілген нөмірлер бойынша бүгінгі біздің қонақтарымызға арналған сауалдарыңызды, тілектеріңізді жолдасаңыздар болады, қымбатты көрермен. Ал мен алғашқы болып түскен хабарламаға тоқталайын. Қайырлы күн, күн шуақтың ұжымы. Сіздердің тұрақты көрермендеріңізбін. Бүгінгі тақырыптағы хабарларыңыз қарап отырмын. Сіздерге табыс тілейміз. Және өрлеу Жоламанұлы талапшыл, мықты мұғалім және мақсатшыл адам екендігін айта кеткім келеді. Ал Мейірбек ұлыма математикадан сабақ береді. Өте еңбекқор мұғалім. Ұлым Әбілмансұр ұстазы Мейірбекті үнемі мақтап отырады. Осы сабаққа қызығушылығы ерекше оянды. Үлкен рахметімізді айтамыз. Ораз бен Әбілмансұрдың ата-анасы дейді. Енді бұл жерде, бұл тілектен кейін мен міндетті түрде оң қанатында отырған біздің қадірлі қонақтарымызбен сіздерді таныстырайын. Жағына енді көрермендеріміздің тарапынан сіздердің орталықтарыңызға баратын оқушыңыздың ата-анасы алғысын білдіріп жатыр, иә? Бізде Карина Мұрадымова есімді сіздердің оқушыларыңыздың бірі, иә? Каринаның өзінен сұрайықшы. Карина, қашаннан бастадың, жалпы қандай өзгеріс бар осы орталыққа барғалы? Осы 4 ай бұрын мен орталыққа баруға бастадым. Сол орталыққа барғаннан кейін мен математика ғылымына қызығушылығым өсті. Оған дейін ше? Оған дейін. Қандай пән жақсы көретін едің жалпы? Жалпы сондай информатика сондай бар. Математиктан қиналдың ба кәдімгідей? Иә, орталыққа дейін қиналып жүрдім. Қазір мен әйтеуір түсінетін болдым. Түсініп, соның терегіне ойлап кеттіңіз. Сіздің анаңыз қатысып отыр біздің хабарымызға, Гүлсара Мұрадымова. Ал қызыңыздың қабілеті, жалпы қай балаңда қабілеті ата-анаға ерекше аян ғой? Сіз байқайсыз, иә, қайпаннан ақсап жүр, қайпанға ерекше бейім. Иә, осы біз математика пәніне осы орталыққа жазылып, Мейірбекке тәлім алып жүрді. Октябрь айынан осы. Енді үлгерімі жақсарды, Каринаның дисктері бар. Енді көп-көп рахмет Мейірбекке осындай. Енді методикасы да ұнады. Карина үнемі мақтап келеді Мейірбекті. Осындай стимул нетіп, сыйлықтарын беріп, кішкене осы. Бізге өте ұнайды. Соған көп рахмет осылай бізді Каринаға сенім діліп беріп солай кішкене. Қызыңыздың болашақта қай бағытқа барғанын қалайсыз? Гуманитарлық па, әлде жаратылыстану ма? Жаратылыстану. Енді жаратылыстану бағытына міндетті түрде математиканы дұрыс меңгеру қажеттігі. Осы жерден дәлелді. Жақсы. Карина, өзің болашақта қай мамандық иесі болғың келеді? Программист. Қай оқу орнына түскің келеді? Мен әлі қарап жүрмін осы оқу орындарын. Енді жаңа анаң айтып өтті, ерекше әдісі бар деп. Ерекше. Қандай әдісі бар? Қалай үйретеді екен? Қалай айтсам, практикамен дегенде көп есеп бере сондай. Көп есеп бере ме? Басын қатып ауырып кетпей ме? Басын шашап? Жоқ. Мен қызықты сол есептерді шығаруға. Бізде математиканың тағы бір жаңағы пайдасын айтып жатырмыз. Бұл логика, иә? Логика жалпы қарапайым өмірде де керек. Енді біз Мейірбектің жеткен жетістігін естідік өзінің аузынан. Көптеген республикалық осы білім сайыстарының жеңімпазы атанып, қазіргі таңда осы әкесінің мерейін үстем қылып отырғандығын айтудан жалықпаймыз. Енді өрлеу мырза, Мейірбектің қызығушылығын өзіңіз арттырғаныңыз рас, иә? Өзіңіз де осы білім саласынан секілдісіз. Мен 1994 жылы Пушкин атында педагогикалық институт болып, соған түстім. Мен негіз жаңадай әкем Маршының баласымын. Маршылықтан әкем жаңадай есепке жақсы оғанан кейін бригадир дейді ғой, ат көрім солған. Әкемді есепке жақсы, енді өзінің заманына байланысты оқымай қалған ғой. Сосын ол кезде деген жоғары оқу орнына түсу деген өте қиын болды да. Совет үкіметінің несі аяғы, жемқорлықтың несі. Мен деген осы 250 километр ауылда ол кезде интернет жоқ,
мектепте жанады нелерд оқи берінде кітаптарды. Мен деген жанады мектепте оқы жүрген кезде жанады аудандық олимпиадалардан орын алып, болысқа келіп, болыстан жүлделі сыйлықтар алып солай болып жүрінде, үштік көлінбеген менде анталандыру сыйлықтар дейді ғой, 4-5 орын алып солай. Енді мен сондықтан да атанам жанады қарапайым отбасымыз. Атанам мен оқуға барғанда бұсқа тауын қайтып қолады, бармай қойшайшы деген сонда нелер болды. Мен бағыма сол кезде қазіргі ОБТ дейді ғой, сол ОБТ сол кезде 94 жылы бірінші тест жүйесі келді. Сол кезде кішкене әділдік болды, содан ОБТ-ға соны ойлап шығарған адамдар өте рахмет айтамыз. Сол бағым жанып кетіп, содан мен түстім. Сол бітірген кездерде 98-де бүкіл 90 жылдар дейді ғой, өте қиын заман болды. Мұғалімдер алты айлап, жеті айлап, айлықтарын ала алмай, мұғалімдеріміз өте деңгейі түсіп кеткен жағдай болды ғой. Сол кезде әкеміз ауырып қалды, сондықтан да мен жаңағы білім саласынан жаңағы басқа ер азамат болғаннан кейін қандай не болса да семья асырау керек, нан табу ойда болды, нан табу мида болды да. Бірақ менде жүрегімде жаңағы қалқпайды осы педагог болсам деген арман. Сондықтан да балдарым дүниеге келгеннен кейін сол менде сондай арман болды. Осы мақсат қалай да осы ұл қызымды осы педагогика саласына бағыттаймын деген. Иә, сол бар өзім білгенімді үйретемін деген. Сол менің сол жетістіктерім сол Мейірбек ұлым, сол менің бүкіл жаңағыдай оған психологиялық тұрғыдан жаңағыдай білімімнен сол алғашқы фундаменттен қалаған өзім жаңағыдай Мейірбек жаңағыдай халыққа не болсын түсінікті қарапайым халыққа. Мейірбек жаңағы минусқа кетіп қалған болады ғой, математикада минус сосын нөлге жетесің, нөлден плюске дейді ғой. Мейірбек минусқа кетіп қалған болады, негізі кішкентайынан өте әлжуаз болды. Минусқа кетті деген яғни әлжуаз өзіне сенімсіз, алты айлығында реанимацияға түсіп сондай бала болды да. Енді ол енді ата ана ретінде мамасы екеумізге, бірінші аллаға, екінші ата анаға бізге керек, басқа ешкімге керек емес қой. Соны біз енді қайткенде көтереміз деп мамасы да ұстаз, сол екеуміз деген соны бар білгенімізді сол салдық. Алғашқы сол бірінші ол балабақшаға барған жоқ, нөлеге дейді ғой, соған барған жоқ. Сол неге бірінші класқа барған кезде тек қана А деген әріп біледі, машинаның суретін біледі. Біз деген міне қазақтың салт дәстүрлерін өте қатты құрметтейтін отбасымыз. Қазақтар айтады ғой, 7 жасына дейін баланы патшаңдай сыйла, 7 жасынан 14 жасына дейін қолыңда жұмса, 14 жастан ары қарай құрбыңдай, досыңдай сыйлас дейді ғой. Сол қағиданы ұстандық. Сондықтан да Мейірбекті 7 жасынан бастап ол құл болды. Оны кәдімгі аяған жоқпыз, спортқа бердік жаңағыдай білімнен яғни. Дегенмен енді жаңағы әлжуаз болды деп жаттыңыз, бірінші сыныпта жаңағы үлгерімі де нашар болды дедіңіз, бір күмән болды ма осы балам оқуға құштарлы оянбай қалады ау деген? Енді ондай болған жоқ. Сенімді болдыңыз? Онда енді мен өзімнің емес сенімді болған жоқпын. Мен өзім жаңағы өмірде андай позитивный адам дейік, сондай адаммын да, андай қанша қиындық көрсе алға қараймын, жақсы нәрсе ойлаймын да. Сондықтан да ол осы болады деп андай жаман ой болған жоқ, сенім болды да. Жақсы өлеу мырза, сіздің ұлыңызбен қоса қызыңызды осы пәнге ерекше бейім екен, өзінің жетістіктері бар, Айша Жоламан есімді. Қош келдіңіз Айша. Қай сыныпта оқисыз? Мектепте оқимын. Енді жалпы әкеңіз тәрбиелеп тастаған екен, иә, осы математика пәнінің түбіне жетуді құштарлығыңызға да осы әкеңіз септігін тигізген шығар. Жалпы енді Назарбаев зияткерлік мектебі бұл бәсібек білім ордаларының бірі ғой, оған түсу сізге оңайға соққан шығар, иә, осы пәннің тілін білгеннен кейін? Түсуге мен өзім кішкентай кезімнен бастап дайындалдым. Мен 3-4 жасымнан бастап әкем мені столдың үстіне, үйде диванның үстіне тұрғызып қойып, көкем кристиналға медальдарын мойныма тағып, қолымды жүрегіме ұстатқызып маған әнұран айтқызатын болды. Мен оны жаттап, оны ол әкем айт деген сайын, зегір айт деген сайын одан сайын мақтанып айта беретін болдым. Маған кішкентай кезімнен сен ертең өскен кезде ағаң сияқты боласың, осылай медаль алып, осылай сен де әнұран айтып тұрасың деп маған үйрететін болды. Сосын 4 жасымнан бастап мен есеп шығардым. Әкем маған әрбір дұрыс шығарған есебімнің астына көкемнің күнделігіндегідей 5 деп баға қойып, қасына қолын қоятын болды. Әрбір әкемнің 5-і маған қуаныш сыйлайтын болды.
Шабыт сыйлап. Әрбір орындаған тапсырмама сыйлық беріп, шоколад беретін болды. Ынталандыру сыйлады, иә. Қандай жетістігің бар? Қандай бір қазіргі таңда жеткен бір биік белесің бар? Мен бастауыш сыныптан бастап олимпиадаларға қатысам. Жүлделі орындарда бар, жеңімпаз атанып жүрмін. Ал осы Назарбаев әскери мектебіне түскеннен кейін 7-ші сыныпта 7-ші сыныптардың арасындағы 120 оқушының арасынан бірінші орын алып, 8-ші сыныпта да соны қайталадым. Бірақ 7-ші 8-ші сыныптарда республикалық олимпиада болмайды екен. Сол себепті қазір 9-ші сыныпта да соны қайталап, республикалық кезеңге дайындаламын деп ойлап отырмын. Дайындалып жүрмін. Қандай арманың бар, Айша? Мен де арман көп. Мамандық турасында? Мамандық турасында мен өзім программист болуды армандаймын. Қазір екі қызымызда программист болуды армандайтын болды, иә? Бұл болашақтың мамандығы. Қазіргі біздің жасөспірімдер біледі, иә, нені таңдау керектігін. Жақсы, жалғастыра бер. Әр сенбі, жексенбі күндерімді асыға күтемін. Себебі мен осы екі күнде ешкім мені мазаламай, мен өзім робототехникамен, өзім программированиемен айналысам. Ал басқа күндері сабақтарымнан уақыт қалмайды, себебі өзім жазда. Осы уақытында да осы білімге арнайтын болып тұрсың ғой, иә? Осы уақытта. Қалайда ізденуге. Барынша уақытымды тиімді пайдалануға тырысамын. Бәрекелді. Бұл да әкеңіздің сізге сіңірген бір қағидаларының бірі шығар. Біздің WhatsApp желісіне хабарламалар келіп жатыр. Цифрлардан, нумерологиядан кәсіп ашқандар көп. Математика пәнін кәсіпке айналдырып жатырған жігіттерге ризамыз. Енді сұрағым, мемлекеттен қолдау алмай өз қаражаттарыңызбен ашыпсыздар. Енді тәжірибемен бөліссеңіздер. Қалай ашуға болады, немесе қалай аштыңыздар? Үміт Өмірхан атты көрерменіміз жолдап отыр. Ал жігіттер, тәжірибемен бөлісеміз бе? Тәжірибемен дегенде мындай ғой. Қаражат керек, любой бастаған кезде қаражат керек болады. Бірақ ол саған байланысты, сен қандай қалып ашатының. Сен өзің бір жағана кабинет ашып қойып, математикадан, тек қана математикадан мысалы сабақ беремін десе, ол қатты көп емес, тіпті үйден шақырып несиесіне болады. Жайлап-жайлап кішкентайдан бастауға болады да. Бірақ бізде андай ой болды, тек қана математика емес, жалпы балаларды негізі бастапқы ой қалай пайда болды. Біз енді лицейде өте андай патриоттық сезімді қатты оятатын бізде. Қазақ түрлі лицейде. И үшімізде де сол лицейде оқыған үшін мынандай ой бар бізде. Біз мемлекетімізге қандай көмек көрсете аламыз? Білімді ұрпақтар білу. Кәсіп, любой кәсіп ашуға болады. Егер адам қаласа, оны істей алады. Бірақ біздің кәсібіміз қандай көмек көрсете алады? Біз қалай қызмет ете аламыз мемлекетімізге, соны ойладық та. Қалай балдарға жақсы білім берейік, балдарға жақсы тәрбие берейік деген сияқты. Тек қана жеке бастың қамы емес бұл жерде. Елдің игілігіне қызмет ететін озық ойлы біздің оқушыларды. Қаншалықты қазір жүзеге асқанын білейін, бірақ негізі ниет сондай болды. Жоқ, негізі кез келген бизнес ол бірінші жаңағы ақша болмау керек. Ақша келіп тірелетін болса, ол бизнес құлайды. Негізгі қағида адамдарға қалай көмектесе аламын. Негізі не үшін келеді бізге адамдар? Біреуі ұбытыдан грантқа түскісі келеді да, мысалы ата-анасына ауыр болмау үшін. Нишқада түсіп жатқандар, КТЛ Бил дейді, соған түсіп жатқандар бар. Солай түсеміз деген мақсат қойып келеді. Біз оларға ең бірінші мақсатымыз көмек бере аламыз. Қолымыздан келген барлық көмегімізді беру. Енді дұрыс айтады, ашу жолында қызық-қызық оқиғалар болды, қиыншылықтар болды. Оңай емес, енді былай айтқанда сырт көзге қызық оңай болып көрінуі мүмкін. Жаңағы арендасын алдық, ақшаларын жинадық, жетпей қалған кездер болды, көлік саттық деген. Сондай қызық оқиғалар көп. Ішін ремонтын өзіміз жасадық. Дуалын краскілеп жаңағы түнге дейін басымыз ауырған жағдайлар болды. Оның барлығы оңай емес, иә, енді бастағанда, иә. Тәуекел еттік, өйткені барлық қаражатымызды жұмсаватырмыз мысалы. Ол болмай қалса не болады, мысалы. Енді ойлаймын, адам тәуекел етпесе, бір бастамаса, ол ешқандай нәрсе болмайды. Бастау керек, тәуекел ету керек, ары қарай барлық қолдан келетін істі жасау керек. Енді негізгі мақсат шынымен де мектептерде мұғалімдер тапшы қазір, оқушылардың саны көп. Кейбір оқушылар білімді жақсы ала алмай қалуы мүмкін. Сол кеткен пробелдерді толықтырып, көмектесу.
Арине. Бізде жаңағыдай ашық, ешқандай мемлекеттен, ешқандай кредит дейді ғой, яғни бастадық. Несиесіз. Несиесіз бастадық. Оған дейін біздер 2-3 жыл балам екеуімізден репетиторлармен айналыстық. Кішкене сонда бір 500 мыңдай ақша жинадық та. Өзіміз ниетіміз солай. Негізі мына жерде Мейірбекке мен кішкентай кезінде ынталандырғанда психологиялық тұрғыдан. Сен мына мектепті жақсы оқы, мектепті ол алтын белгімен бітірді. Мектепті Түрекен мектебіне рахмет айтқым келеді. Түрекен мектебінің жаңағыдай директорына, Нұрсәуле Жандарбек қызына, математика пәнінің мұғалімі және Бекет Амангелдіұлына, күрестен берген ағайы Нұрлан Маратұлына өте көп рахмет айтқым келеді. Сол жаңағы сынып жетекшісі бар Ақмұрал Сайыпқызы. Сол баланы мысалы ол тек құр мектепті бітірдің, алтын белгімен бітірдің, сен ешкімге керек болмай қалмау керексің де жаңағыдай. Сондықтан да мен өзімнің ойымда болды жаңағыдай Мейірбекке, сен осы адам деген бір жақсы жетістікке жету керек қой. Сен қазір Мейірбек үшінші курс студенті, сондықтан да ол оқуын бітірмей тұрып бастап кеткен себебіміз сол. Ол қазір студент болып білім алып жатыр, мында келіп практикасын қолданып жатыр. Білім алып жатыр, практикасын қолданып жатыр. Екіншіден жаңағыдай кішкентай кезінде жаңағыдай өзінің біз оған жаңағыдай өскенде жақсы оқысаң жағдайың жақсы болады деген жаңағыдай принциптерді ұстандық қой. Сондықтан да соны практика жүзіне асырғымыз келеді. Жаңағыдай сондықтан да баламыздың шашбауын көтеріп қолымыздан келген, мына жерде халыққа, қарапайым халыққа айту үшін кәсіпкерлікті ашу үшін қорықпау керек. Сосын өте қарапайымнан бастау керек. Біз жаңа айттық қой, 500 мың теңгеден бастадық. Сосын сол мамандықты сен жақсы білу керексің. Біз мысалы енді физика, ол енді өте маңызды нәрсе ғой. Біз деген енді осы мамандық, бізде тек қана физика, математика. Біз сол мамандықты білгеннен кейін бізде ағылшын жоқ, орыс тілі жоқ, қазақ тілі жоқ. Негесі біз ол мамандықты дұрыс білмейміз, толық меңгермегенбіз де. Сондықтан да өзінің ашқан мамандығыңды өте толық меңгеру керексің. Бірінші не. Екіншіден жаңа бауырымыз айтып кетті ғой, ақшаға жұмыс істемеу керексің. Жаңағыдай қайткенде осы бала білсін деген ниет болу керек. Енді біздер деген қазір деген 140 мың аренда төлейміз. Бізде деген сол аренда шықса деген болды. Жаңағыдай бар ғой. Ар жағында Мейірбекке сөйтіп үйретемін. Бізде деген жаңағыдай бас пайдаңды ойлама дейсіз ғой. Бас пайдаңды ойлама. Бізде деген мысалы былтырларда болды. Репетиторлармен айналысып жүрген кезде мысалы ата анасы ауырып қалып ақшасын төлемей, біз оқушыға ақша туралы проблема айтқымыз келмейді. Жаңағыдай сондықтан да өзі ол толығып тұрады да. Мысалы бір ата аналар болады, жағдай болмайды, өзіміз кешіріп жібереміз. Бірақ өзіміздің қойған білімін береміз де. Жаңағыдай сол бір ата ана болды, жаңағыдай ауырып қалып, біз оған ақша туралы звондап баласын, ол баласын жіберуге болады, неге келмей жатыр деп сабаққа. Жаңағыдай сондықтан да артынан айтады да сол мына қалай бұлай. Мен айтамын, ол ақша бірінші емес, ол баланың жүрегін алыптау керек, балам білім келді ме. Сондықтан да мына жерде өзі толықтырылып тұрады. Мына жер кейбір ата аналар болады, жағдайы бар, баласы жаңа өзінің жаңағы Назарбаев зияткерлік мектебіне бірдеңе түсіп кеткен кезде саған өзің келіскен суммасынан бөлек қосымша сыйлық береді де. Мына жақтан жаңағыдай өзіміз келісіп, ол өзінен өзі толығып отырады да жаңағыдай. Сондықтан да мына жерде сен оны егер сен мақсатты ақшаға қоятын болсаң, бала деген өте сезімтал. Оған сен деген бүгін күні сен ата анаң ақша төлеген жоқ деп оған бүйтіп қатайып отырсаң, бала сезеді, оған білім өтпейді де. Бала сезеді оны. Сондықтан да балаға келген кезде ол туралы айтпау керексің. Басы бізде семьямызда жаңағыдай мамасына Алла разы болсын, мамасы біздер семья болғаннан кейін өте көп қиындықтарға тап болдық енді өмір болғаннан кейін. Бізде сол Мейірбек пен Айшаға бізде мына үштікті алдық та, мұғалім, ата ана, оқушы деген үштікті ұстандық та. Біз мұғалімнің айтқаны мектепте заң. Мұғалімді шайдың үстінде жамандамаймыз деген уәде бар. Әлгіден соң мұғалімді жамандамаймыз, мұғалімнің айтқаны заң. Сондықтан да бала деген мұғалімнің айтқаны, ол совет үкіметінен қалған қағида ғой. Біз солай тәрбиелендік, одан ешкім қор болған жоқ қой. Қазіргі ата аналардың кішкене кемшілігі мұғалімнің жаңағыдай кепенде болғаннан кейін кемшілігі болады. Ол ей ана мұғалім ол болды, баланың алдында беделін түсіріп тастағаннан кейін ол бала ол нені оқымайды өзі. Ол қанша оқытамын десең оқымайды өзі. Негесі сен өзін түсіріп тастадыңыз да беделін. Сондықтан да деген
бұл жерде отылатын кім? Бұл жерде отылатын оқушы, бала. Өзінің жүрегін жарып шыққан балаң отылады. Неге десен, ертең деген бала өмір өтеді, ол мұғалім ол жұмыстан шығып кетер, сен өмір өтеді, сенде жаңағыдай өлесін дегендей, екі ортада бала мына өмірге қабілетсіз адам болады да. Ол мына білім деген ол бір жақсы қызмет емес, мына білім деген өмірде ақ пен қараны ажыратып, жаңағыдай шыдамдылық, өзің жаңағыдай қиналған кезде өзің логикаңа салып, сөйтіп шығатын білім керек те оған. Жалпы мұғалімнің мәртебесі сіздер үшін қашанда биік. Биік. Бұл жалпы тек қана білім беру ісінен ғана емес, сонымен қоса тәрбиені де сіздер ұштастырдыңыздар. Бәрекелді, енді бізде Мейірбек Трекин жалпы орта білім беретін мектебінің түлегі екен. Енді көптеген мұғалімдердің сабақ алған шығарсыз, бірақ та баланың бас ұстазы ата-ана дейді ғой. Сіздің қазіргі таңда да ең басты ұстазыңыз, тәлімгеріңіз әкеңіз екен. Ұстаз ретінде қатал ма, талапшыл ма, жалпы мақсатқа жету жолында қандай қасиеттер көмектесті сізге? Мен енді үйде әкемнен, анамнан, ал мектепте ұстаздардан білім алдым. Соның ішінде ата-ананың кім деген болса да, ата-ананың тәрбиелеуде рөлі зор. Мен енді әкем осылай жасайсың деп маған жоспар құрып қояды. Мен тек соны жоспар жасаймын. Ол неге олай болып жатыр? Мүмкін басқа жол бар шығар деген басқа басымды ауыртпаймын, тек осы жол құрып бе, сол бойынша жүрдім. Ал бірақ принципі ең біріншісі сол есік сақтау керегі, ең біріншісі кезге не жасаса да соған сену керек, содан кейін оған қызығушылық ең бірінші орында болу керек, содан кейін шыдамдылық таныту. Ал басқа да қырсырын енді өзім әкем тәрбиеледі, мен сол әкем айтып жүрсе. Сол енді мана айттым ғой, минусқа кетіп қойған бала деп. Енді сіз математика тілімен сөйлейді екенсіз, иә, қарапайым өмірде. Минустан жаңа нөлге келтірдік, нөлден жаңағы мына жерде деген жаңағыдай балаға деген жаңағы жатсаң да тұрмасаң да өзің балаң ғой, сол сенің ойыңнан шықпау керек те. Міндетті түрде қасында болу деген шарт емес. Қазір ақпарат, қазір телефон бар, ватсап бар, не бар, қайда жүрсең де күнде. Мен мысалы деген жаңағыдай үйде болмаған кезде де күнде мысалы деген кешке келеді де Мейірбек маған деген күнде отчет береді де, звондайды маған жаңағыдай, бүгін деген бардым мектепте, осындай есепті шығардым, мынаны істедім, күреске бардым, ана баламен жаңағыдай мынандай күрестім, жаңағыдай ана баланы жеңіп жүр едім, мына ол маған мынандай прием қолданды. Мен есеп береді, иә, күнде. Ол уже жауапкершілікте, жаңағыдай жауапкершілікті не істей бергеннен кейін бала өзіне ата-анаға керек екенін білгеннен кейін бала ақырын дамып береді. Бұл деген жаңағыдай қазір деген енді интернет қараймыз, бұл деген Японияда бар екен кайдзен жүйесі дейді. Жаңағыдай мысалы деген сол айына ма 0.1%-ке дамып береді. Сен кейін қарай кетпейсің, тек қана плюске дами бересің де. Жаңағыдай біздің де мына қазір ашылып отырған оқу орталығымыздың да мақсаты сол, кішкентайдан бастап ақырын минусқа кетпеу мақсат. Ақырын сол дами беру де жаңағыдай. Ақырын. Сондықтан да балама рахмет. Үмітті ақтады. Ақтады. Қызыма да рахмет сол жаңа. Үмітті ақтады. Тек тілмен жалпы сөзден сақтасын. Енді жалпы орталық ашу үшін өздеріңіз секілді жастарға қандай кеңес берер едіңіздер? Жігіттерден сұрайық біз. Бастысы өз пәнін өте мықты білу керексіз да, мысалға қандай пәннен да жақсы білікті мұғалімдер керек, ұстаздар керек. Негізі қоғамда ұстаз бен мұғалім дегенді бір деп санайды да адамдар көбі. Негізі ұстаз деген ол пәнді ғана бермейді, сол пән арқылы адамға қалай өмір сүру керек екен, ақ пен қараны ажыратады, жамандық пен жақсылықты үйретеді. Иә, мысалға біздің орталықта енді айта кетейін кішкене, біліммен бірге тәрбие сағаттары бар, мысалы кураторский сағаттар деген бар. Енді біз оқушыларға көбінесе құр білім емес, құр пән емес, құр пәнді алсаңыз ол оқушы білуі мүмкін, білімі артуы мүмкін, бірақ тәрбиесі болмаса ол өте адамзаттың жауы дейді де. Мысалға білетін шығарсыздар, иә, Гитлер де бар, оның қандай тәрбиесі, бала кездерін оқысаңыз өте мейірімнен құр қалған жан, кейін не істеді, өте ақылды бірақ
бүкіл адамзатқа зардабы тиді да. Сондықтан бір мұғалім, тек мұғалім болмай, ұстаз бола білу керек. Балаға өмір сүруді жақсы болуды үйрету керек, ең бастысы. Негізі қазіргі Америкада, Европада енді кіріп жатыр. Value-based education деген бар. Құндылықтарға негізделген білім. Бірінші балаға ең басын құндылықтарды үйретеді. Сол біз қазақ елікті, кезіндегі Абайды, Шәкәрімді, Мәшһүр Жүсіпті, например, Ахмет Байтұрсынұлыларды түсіндіру керекпіз. Өмір баяндарын, тұлғаларға қызығушылықтарын арттыру керекпіз. Содан кейін барып білім бергенді жөн деп ойлаймын. Негізі. Енді жастар соны ескеру керек. Құр білім мен құр ақша емес мәселе. Мәселе менің ойымша одан да үлкен болып тұру керек. Мақсатты өте биік қою керек та адамдар. Неге десеңіз, негізі біз бір баланы тәрбиелейміз, білім береміз. Ол ертең біздің балаларымызға, біздің немерелерімізге пайдасы тиіп жатады. Өйткені қоғам түзелсе, адамдар түзеледі. Бір кішігірім оқиға бар, сол өткенде бір естідім бір адамнан. Бір патша болады екен, өте дана патша. Елін аралап жүрсе, бір қарт, ақсақал жеміс ағашын отырғызады, көшетін отырғызып жатыр екен. Патша сұрайды, не істеп жатсың? Сіз мына ағашты жеп кете алмайсыз ғой дейді, жемісін жей алмайсыз ғой дейді. Сонан жауап айтады. Мен дейді, маған дейін отырғызған ағаштардан жемісін жедім. Енді менің міндетім болашаққа ұрпақтарыма жеміс қалдыру дейді. Сол кезде жаңағы патша алтын береді екен де. Сол қария алып, мен мына ағаштың жемісін енді сразу көріп жатырмын дейді. Енді бұл жерде ой мақсат сол. Балаға білім бересіз, қоғам түзеледі, қоғам түзелгеннен кейін ертеңгі сіздің өзіңіздің ұрпағыңызға бір пайдасы шығады. Бәрекелді. Ерасыл, сөзіңіз аузыңызда, бізде қоңырау бар екен, қабылдайық. Тыңдап тұрмыз, сәлеметсіз бе? Қайырлы күн. Алло, сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе? Күншуаққа дарламасты. Бәріңізге сәлем. Қайырлы күн. Енді мынау Күншуақ бар дарламасты ғой. Иә, айта беріңіз. Не? Жұмыстарың жемісті болсын, ана келіп отырған қонақтарға. Немерелерім бар еді Оралда, соны қай жерде мекендеріңіз, қанша төлейді айына деп. Біреу математикаға жақсы еді. Жақсы. Апа, сіз нөміріңізді қалдырыңыз. Сізге міндет түрде хабардан кейін біз қоңырау шалатын боламыз. Енді бізде хабарламалар келіп жатыр. Сәлеметсіздер ме? Өрлеу Жұламанұлы мен қызы Айша және ұлы Мейірбек өте білімді жандар. Біздің балаларымызға үлгі боларлықтай. Мейірбекке, Айшаға сәттілік, болашақтары жарқын болсын. Шәмшия Сапарғали қызы. Сондай-ақ сәлеметсіздер ме? Мен Анель боламын. Ильяс және Ерасыл ұстаздарымды көріп қуанып отырмын. Сіздерге сәттілік тілеймін және үміттеріңізді ақтауға тырысамын дейді. Сіздердің шәкірттеріңіздің бірі болса керек. Бәрекелді, бізде енді жақсы әңгіме болып жатыр. Білімен қоса тәрбиені мына жерде біздің өрлеу мырзаның өзіндік баланы тәрбиелеу әдісі бар екен. Енді Мейірбек әкеңіз өзінің қағидасына, өзінің өмірлік принциптеріне сәйкес сізді тәрбиелеп шығарды. Қазіргі таңда ең жаңағы көріп отырған жемісі ол сізсіз, мақтанышы. Ал сіздің бойыңызда қандай қағидалар қазір қалыптасты? Қазіргі қағидам, мен қазіргі күні түні 24 сағатта ең уақытын көп өткізетін ол балалармен. 8 сағат ұйқы болатын болса, соның 10 сағаты, 12 сағаты мен балалармен жұмыс жасаймын. Сол қазіргі істеп жатқан жұмысымда мен деген әр күні таңертен ұйқыдан тұрған кезде бүгінгі күнім сәтті өтсе екен, бүгінгі күнім деген ниет қоямын да, содан кейін Құдайдан тілеп дұға тілеймін. Бүгінгі күнім сәтті өтсе екен, балалардың зейіні ашық болса екен, менің де ниетім өзгеріп кетпесе екен, менің ниетім осы білімді беру, балалардың зейін ашу, оларды дамыту болса екен деген күнде сондай ниетпен оянамын. Содан кейін сол мақсатыма жетсем, күн сайын өзім шүкіршілік дәптеріме соны жазып отырамын. Мен осы дәптеріңіз бар арнайы? Иә, иә, шүкіршілік дәптерім деген бар. Соны деген мысалы мына оқушым бүгін екі тақырыпты өтті, осындай пай жинады. Мен оған өте қуаныштымын күнінде. Мен қазіргі қағидам сол өзімнің ниетімнен ауытқымау, ниетім бар, ниетім осы аз оқушы бола берсін. Қазіргі мысалы бізде 15-20 оқушы, біздер деген әрін жеке оқытамыз. Сол әр оқушыға олардың ойлау деңгейлері әртүрлі. Сол
соған байланысты олардың мінездері әртүрлі, сол әр біреуіне жеке әдіс қолдануға тырысам. Соны мен сол демек әртүрлі әдісіңіз бар. Иә. Бұл әдісті қайдан үйрендіңіз? Әкеңіз үйретті ме? Иә, ол деген мен деген өте сезімтал болдым да, әкем деген маған өте қатал болғаннан кейін мен өте сезімтал бала өстім. Содан кейін мен мысалы бір бала келсе, бірақ үлкендерді ажырата алмаймын, бірақ енді кішкентай балалар келсе, мектеп жасында балалар келсе, мен оларға не жетіспейтін, тұйық бала болса оны қалай көтеру керек, сондай өзіне сенімді бала болса оны қалай тәрбиелеу керек. Мен соны тек ешқайдан кітаптан қазір оқуға тырысып жатырмын уақытым болған кезде, бірақ деген сол жүрегіме сезуге тырысамын. Оған қандай әдіс жасау керек. Ең бастысы, мен мысалы әдістерді дұрыс білмесем де, ең бастысы ниетімді ол сезсе, мен ол пәнді дұрыс, өз пәніме сенімді болсам, содан кейін өзімнің шын ниетім сондай болса, күн сайын, әр сәт сайын мен ниетім дұрыс болса, ол бала сезеді де, өзім мен не айтсам да, ол барлығы оның бойына сінеді сол деген. Мен қазір қағидам сол. Мен деген ниет дұрыс болу керек. Иә, ең бірінші ниет дұрыс болу керек. Сенде дұрыс шәкірттер шығады. Енді әдетте көңілге қарайтын халықпыз ғой, сезімтал балаға қалайша қатал болып жүрсіз өрлеу мырза. Бірақ бұл сіздің жалпы бойыңызда қалыптасқан қағидаңыздың мығым екенін, нық екенін көрсетеді. Е? Жалпы осы қазақы тәрбиемен қалайда балаларымды еңсемді көтеретіндей қылып ер жеткізем, бой жеткізем деген ұстанымды ұстадыңыз. Енді эфир уақыты шектеулі, сансыз әңгімелердің тегін тарқатуға болады. Әрине, қымбатты көрермендер, енді әдетте хабардың соңында жақсы тілек немесе бүгінгі тақырыпқа байланысты қорытынды сөз сұрап жатамыз. Иә, өзіміздің ойымызды білдіріп кетейік. Мына жерде Айша әлде Карина кім сөйлейді? Екеуіңізді ал. Айша бастайық. Тілегім, өзім жасты балалар мен үлкен болсын, менен кіші болсын, оқушылардың барлығы мен сияқты жақсы жетістіктерге жетіп, мен де жақсы оқып, жетістіктері көп болсын деп тілеймін. Карина? Осы өзіне мақсат қойындар деген келеді, осы істей алмаймын демендер, осы тұрсындар дегендей, тұрсып көріндер. Ағаларыңыз секілді болашақта өздеріңіздің орталықтарыңызды ашқыларыңыз келе ме? Мен? Білмеймін. Қалайда мақсат программист болу, е? Екеніңізге. Бәрекелді, е? Құрметті азаматтар, қысқаңызға? Айту өтсек, жаңағыдай, біздер деген жаңағыдай, атана ретінде тәрбие береміз, қосымша білім береміз ғой. Мына жерде мектептерде жоққа шығар көп. Мектеп 60-70% мектеп береді. Жаңағыдай, қазір тыныштық заман, мысалы, балам мысалы сол Түрікмен мектебін, қазақ мектебінде бірінші сыныптан бастап, оныншы сыныпты бітірді. 60-70% сол. Біз атана ретінде үйден тәрбие бердік, и фундамент қалыптастырдық. Сондықтан да мен рахмет айтамын. Қазір қызымыз Назарбаев зияткерлік мектебінде оқып жатыр. Назарбаев зияткерлік мектебінде 60-70% білім бар, үйден қосымша дайындалады жаңағыдай. Сондықтан да ата-аналардың қазір уақыттары болмағандықтан ол біз ашып жатқан орталыққа қосымша ретінде біз дайындаймыз жаңағыдай. Біз 100% дайындамаймыз. Бізде жаңағыдай баланың не жетіспей тұр, бауырым айтып кеткенде не жетіспей тұр, соны толықтырамыз. Сондықтан да еліміз аман болсын, осы бейбітшілік өмірде заманда өмір сүріп жатырық. Елбасымыз, ел басқарған азаматтар аман болсын. Әркім өзінің жақсы көретін ісімен айналыссын. Міне, ең жақсы пікір. Сұмсық сойса да қасапшы сойсын дейді ғой. Сол әркім өзі жақсы көретін мамандығын айналыссын. Сонда біздің еліміз сіз дамиды. Жігіттерден біреуіміз тендейік. Енді шынымен де бүгін бой жарыстыратын емес, ой жарыстыратын заман. Сондықтан балаларымыздың барлығы білімді болсын. Шынымен де өрлеу аға айтып кеткендей, мектебіміздің бізге тигізген ықпалы өте зор. Ол жердегі барлық мұғалімдерге шын жүректен рахметімді айтқым келеді. Шынымен де уақыттарын, өмірлерін бір бөлігін бізге арнап жатыр да, оқушыларға арнап жатыр. Оқушылар деген не? Болашақ, Қазақстанның болашағы. Ертең одан президенті шығады, министрі шығады, ел басқаратын адамдар шығады, кәсіпкер де шығады. Сондықтан барлық мектептерге, барлық оқу орталықтарына, мұғалімдеріне сәттілік, шыдамдылық тілеймін.
Бәрекелді, сіздерге де алғысымызды білдіреміз, алтын уақыттарыңызды бөліп, өздеріңіздің білгендеріңізбен бөліскендеріңіз үшін, тәжебенің тетігін айтқандарыңыз үшін. Лайым сіздерге де сәттілік серік болсын, өздеріңіз секілді осы парасатты адамдарды шығара беріңіздер. Қымбатты көрермен, тегінде білекті емес, білімді жеңетіндігін бәріміз білеміз. Ендеше осыны естен шығармайық, келесі хабарда жүздескенше аман сау болыңыздар.